14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Баланың тәрбиесін бастан ұйғар, иілмей қатайған соң босқа қинар. Өскенде ақиқаттан адаспайды, Құранды жатқа білген жас қарилар. Мұртаза Омар Зәмірұлы 2006 жылы Алматы қаласында дүниеге келген, 7 жасынан Құран әліпбиін үйреніп, ережелерін игере бастаған. Дархан мешітіндегі діни сауат ашу курсында Құранның қысқа сүрелерін жаттауға кіріскен. Қазір Құран кәрімнің бір парасын жатқа біледі. Жасы 10-да, 4-ші сынып оқушысы. Омар тәлім алып жүрген мешіт Алматы қаласы Дархан ықшам ауданында орналасқан. Тек төңіректегі жамағат қана емес, көршілес Ұлжан және Өжет ықшам ауданының тұрғындары да жаңадан ашылған осы мешітке келіп құлшылықтарын орындайды. Дархан мешітінің жолға қойған қызметтерінің тағы бір үлкен тармағы шәкірт тәрбиелеу. Мұндағы ұстаздар еңкейген қариядан ес білген балаға дейін барша тұрғындарға Алланың кәләмін үйретіп жатқан жайы бар. Арасында үздіктері де жетерлік. Сол үздіктердің арасында дәрістен қалмай мешітке қадам басып жүрген шәкірт Омар екен. Бұл шәкірттер тәрбиелеуде иншалла біздің мешітімізге бір жақсы нық жолға қойылды десек те болады иншалла. Аллаға шүкір, қазір мешітімізде 40-тан аса шәкірттеріміз бар. Біреулері мұғалім саниден бастап ататын болса, біреулері алхамдулилла Мансур ұстаздың алдына кеп, Құранға түсіп, Құранды жүзінен оқып, жаттап ұстазымызға тапсырып жатыр иншалла. Тәлім тәрбие алып жүрген шәкірттердің бірі Омар. Ол бауырымыз қазіргі уақытта 30-ші параны жаттап қойды иншалла. Алла қаласа, осы асыларынан жүргізіп жатқан бағдарламасына, яғни жас қари бағдарламасына қатыстырамыз ба деген ойдамыз иншалла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون апа қарындастарымыз болатын болса, аға аталарымыз болатын болса, оларға айтатынымыз мешіттен келіп, мешітте білімді оқыған, ақиқи нәрсені түсінген ұстаздарымыз бар иншалла. Олардан келіп тәлім тәрбие алсаңыздар, еш уақытта ондай теріс ағымға түсіп, жаңағындай жан ұясын тастап, елін жұртын тастап, басқа біреулердің ешқандай да бір мақсаты жоқ, ешқандай да бір алдына қойған шариғатқа ешқандай да бір ұстаспайтын теріс көзқарастағы, пиғылдағы адамдардың мүдделерін қорғайтын адам болып шықпайды еш уақытта. Иншалла мешіттен келіп тәрім тәрбие алсаңыздар, еш уақытта ондай теріс жолға түспейсіздер. Енді ата-аналарға айтатындарымыз, ең бірінші ата-ананың өздері келіп мешітке келіп жұма намазына қатысатын болса, үгіт насихатқа қатысатын болса, онымен қатар өздерімен бірге ұлдарын, қыздарын алып келіп, оларды еститін болса, иншалла нұр үстіне нұр болады. Омарға Құран оқуды үйреткен ұстазы Мансур ұстаз. Ол Омармен арадағы дәрісті әліппеден бастаған. Қазіргі кезде ұстаз бен шәкірт Құран кәрімнің 30-ші парасын қайталап жүр. Құран саласында Мансур ұстазды танымайтын кісі кемдегем. Құранды толық жаттаған қарилардың арасында Мансурдың шоқтығы бейік. Жалпы жұртқа белгілі қарилардың ішінен үйренген ілімін кейінгі толқынға үйрету мақсатында Алланың үйі мешітке келіп, ресми ұстаз болып қызмет етуі соның айғағы. Шәкірттер келіп жатыр, шәкірттердің арасынан осы Омар деген баланы таңдап отырмыз иншалла. Ол Омар енді жасы кішкентай, енді анасында ойнап қалады дегенмен де біз көп еңбек етіп, көп оқып, біраз тер төгіп екеумізді оқып жүрміз. Әрине бұл жерде тек қана менің еңбегім, я болмасам Омардың еңбегі ғана емес, ол жерде әке-шешесінің де еңбегі бар. Ата-ананың да қызметі бар. Ата-ананың осындай баласын мешітке беріп, я болмасам діни оқу, Құранды оқытып, үйретіп жатқаны үлкен біздің қоғамда, үлкен, былай айтқанда,
орны бар десек те болады. Иншалла Аллах Тағаладан сауапты үміт етіп, ахиретте де, бұл дүниеде де кімде кімнің, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, кімде кімнің жүрегінде, кеудесінде Құраннан бір сүре я болмаса, бір аят болмаса, ол қираған үймен тең дейді. Сол хадистерді біліп, білгеннен кейін ата-анасы да балаларын Құран оқытуға көп қызмет жасап, еңбек етіп жүр. Бұл Омардың ата-анасының бір Омар емес, бұдан алдында ағалары бар, інілері бар, оларға да Құран үйретіп, көп қызмет етіп жүр балаларына осы Құран жолында. Алла субхана тағала ол кісілерге де ақыретте сауабын нәсіп етсін иншалла. Құран жаттамаған адамдарға бір ақталу жоқ шығар деп ойлаймын. Себебі Алла тағала қандай нығметтерді беріп тастады. Қазір менің қалтамдағы телефонымды ашсам 10 қари тұр. Қайсы сүрені оқы деп бассам оқиды. Жай оқытсам жай оқиды, тез оқытсам тез оқиды. Құранын қарап отырсам тағы да оқып жатады да, тоқтатсам сөзден тоқтайды. Әрбір шығу, әріптің шығуын үйретіп жатыр. Электронный вариант дейміз. Құдай-ау, телевизорды ашсаң да қазір асыларына да күнде таңертең ішінен Құран оқып тұр. Машинаға кірсең оның ішінде дискі қоямын, әне тұр. Енді осы кезде ертең Алланың алдында ақталу деген бір қиынның қиыны. Мен бұрынғыдай кішкентай кітап болмады, қалта телефон болмады, қолына дәу кітапты салақтатып мен көтеріп жүре алмадым деп ешкім айта алмайды. Мүмкін ана біздің ата бабаларымыз кешегі 90-шы жылға дейін, 95-ші жылға айтатын шығар. Одан бері қарай мен өзім ойлаймын, ақталуға бір себеп іздеуге, ертеңгі күні «Я Раббым, сенің кәләміңді көруге менде уақыт болмады» дейтұғын бір не жоқ себеп. Бәрі де отбасынан басталған болатын. Зәмір бауырымыз Құран оқуды алдымен өзі үйреніп, мешіт имамынан дәріс алған. Отағасы жас кезінен иман жолына түсе алмадым деп қынжылатын. Сол себепті өз балаларын жастайынан имандылыққа тәрбиелей бастапты. Біз енді баяғы советтік дәуірде өстік. Құран дегеніміз ол кезде бір сонда үйгелдіріп қоятымыз ғой оны. Неге әдемі қалтасына салып, оны мен әкем өзі Құранда түбін сұқасынан оқып білмейтін, бірақ әйтеуір ойбай бала мұсылманымыз ғой, мына Құранды сыйлау керек, құрметтеу керек, төрелдіріп қоятымыз. Оны бір алып оқу, оны ойлайтынбыз, арнайы маман болады оқиды оны. Оны оқып келген молда оқысын, ойбай ашпа, Құранды қорлама деп бізді ана Құранға жолатпай тұғын. Сөйтіп кішкентайымыздан қолымызға Құран ұстамадық. Содан кейін бір арман пайда болды ғой. Балаларды Алла қаласа оқыту керек екен кішкентайынан. Мен бірінші әріптерден бастадым. Әріптерді жаттау қатты қиын болған жоқ. Сосын әлиф мұғалім сәнеге көрсін. Мұғалім сәнеге тез оқып бір күнде бітірдім. Сосын Құранға өттім. Маған Фатарат сүресі оңай болды. Ұстаздар маған оны жақсылап тұрып үйретті. Оқып-оқып жаттаттым. Осы Құранға мінекей, Құдайға шүкір, заман жақсы болды. Еліміз егемендік алды. Бұрынғыдай қашып Құран оқитын заман емес қазір. Тығылып есік жауап алып оқитын уақыт емес. Құдайға шүкір, қазір мешіттерде ашық. Қайсы мешітке барсаңыз Құран оқыту курсы деп жазып қойған. Аптасына екі рет келіңіздер, үш рет келіңіздер, пәленше ұстаз, сүгенше ұстаздан алыңыздар деген жарнамалар тұрады. Содан кейін осы балаларды Құранға берем деген ниет басталды. Кейбіреулерін өзім әріпке түсіріп бастадым мұғалім сәниден. Бұл Құран деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, түйенің тұсауын ағытқан кезде сендерден қалай қашса, Құранды да егер оқуды азайтсаң деп ол сендерден солай қашады дейді. Сол үшін бұның жатталуы тез. Мен өзім басымнан өткіздім, бұны тез жаттайсың. Бірақ бұны ұстап тұру оңай емес. Бұны жаттап қалу, бұны әйтеуір басыңда бір сүре болса да бір аят алып қалу оңай емес. Ал оны алып қалу үшін не істеу керек? Ол үнемі қайталап отыру керек. Үнемі Құран көзіңменен, ол құлақпен де тыңдап отыру, көзбен де әріпті көріп отыру. Соның барлығына мида тұру керек. Сол үшін балалар Құраннан алыстап кетпесін, тастап қоймасын, келесі жылға ұстаздар айтып жатады өзі шоңырда. Біз қалай жібереміз, солай келесі жылы келеді, сол былтырғы орында қалған болады, керісінше сол былтырғы жерден сұрасаң білмейді дейді. Ой, ұмытайын деп бір аят тастап кетіп, бір сүрені айта алмай. Сосын ата-аналарға айтып жатады, сол жерде естіп жатамын. Ай, неге қарамайсыздар енді? Хотя бы соны бір қайталатып тұрмайсыздар ма, еш болмаса.
мен де сол балалар ұмытып қалмасын, ертең содан айырылып қалмасын деп осы жерге келгеннен кейін сентябрьге дейін тиіспедім. Үш ай каникул енді олардың хақы ғой, өздерінің каникулын өткізеді, баратын жеріне барады деген сияқты. Сол сентябрьде қалай мектеп басталады, біз аптасына екі рет Құранды қолға аламыз. Омар негізінен Құранды үйде оқиды. Алдымен бірнеше рет қайталап алады да, тілге жеңіл бола бастаған кезде жаттауға кіріседі. Жаттап болғаннан кейін кешке жатар кезде 30 рет оқып жатам дейді ол. Ал таңертең оянған кезінде тағы да бір қайталайды екен. Мен Құранды үйде оқимын. Құранды оқимын үйде, маған ғайлы болады. Құранды оқып-оқып да, сосын өзіме жаттап айтамын. Сосын оқимын, сосын жаттап айта берем. Жаттағанда 10 жол жаттаймын да, оқимын да, сосын оны жаттап аламын. Сосын арғарай кетіп бәр сүрен жаттап аламын. Енді бұл жаңа мектептің программасы да көп қазір, бір ағылшын тілі қосылған. Ал күнде мұғалім айтып отырады, қосымшаға беріңіздер, ойбай математикадан анаған беріңіздер. Сонымен бұлар Құранның уақыт таба алмай, сосын аптасына екі рет қылата, соны екі сағат, үш сағат отырып, балалардың барлығы кім қай жерге келді, қане сен қай жердесің, сен қай сүрені бастадың, қай сүрені аяқтадың. Ұстазы бар, ұстаздары келеді, баға қойып отырады кәдімгідей. Сосын қайсы баланың үлгерімі нашар болып жатса, маған ескертіп отырады, ағамда балаңыз жүді ойынды көбейтіп жатыр ғой деймін, Құраны әлсіреп жатыр деп. Сонымен мен бір әйт деп қоямын. Сонымен әйтеуір Аллаға шүкір келе жатыр. Сол балалардың ішінде сол Мансұр ұстазына енді болса Омар көбірек ұнаған шығар. Осы Омарды өзі айтып жекелеп қайта-қайта пісіртіп отырады. Әлемне жаалин арду мехада вал джибала аутада ва халақнакум азваджа. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا. Айтып жатырмын балаларыма, бала маған мына өмірде кигізген тәждерім керегі жоқ. Мен иншалла ол дүниеде тәжік егіземін десеңдер, әрекет жасаңдар. Қатты қиын нәрсе емес қой. Құран деген қазір кім жаттамай жатыр? Мынау араб мемлекеттерінде, мынау Пакистан дейміз, Индонезия, Малайзия, екінің бірі Құран қари дейді. Осы кәдімгі тасты лақтырсаң қаридің басына барып тиеді дейді. Бізде неге сондай болмасқа? Алла тағала бүкіл адамды бірдей қылып жаратты. Сосын өзі Құранның бірде бір кітап бұндай Құрандай жатталмайды. Бірде бір кітапты бүкіл әлем мойындады. Бұндай үтір нүктесіне дейін бір тоқтайтын жері, созатын жерін бұны келтіріп, бұндай бір кітап жатталмайды. Алланың қалауымен осы 30 пара, осы 114 сүре осылай жатталады. Алла тағала адамның миында осыған орын ажыратқан. Егер сен сол жерге осы Құранды салсаң, сол орын бос тұр. Жоқ, ол гигабайтқа мен мультфильм ба, или бір жаңа кино ма, я болмаса басқа бір ән ба салам десең, пожалуйста, ол гигабайт онда жазады. Бірақ Алла тағала басымыздағы неше мың гигабайт болса Құранға орын ажыратқан. Мансұр ұстаз бізге үй жұмыс, не жаттап бересіңдер, не айтып бересіңдер деп береді жұмысын. Сен Нәбәні қайталап кел, Назиғатты қайталап кел деп үй жұмысын береді бәрімізге. Үй жұмысын қайталап беріп, біз соны ұғып алып, біз қайталап келеміз. Мансұр ұстаз өте жақсы сабақты дұрыстап түсіндіреді, мына жерінде қателестің, мына жерінде дұрыс айттың деп түсіндіреді. Ол бізге кейде ғана ұрсады, дұрыс айта алмасаң. Өзі бір Құран жаттауға адамның мінезі де келеді. Өзіне мен Омарымның мінезі де бір жұмсақ, кішкентайынан бұл бір қарсылық білдірмейтін, қандай жұмыс айтсаң да мақұл деп тұрып кете беретін, сондай бір бұл мінезі бар еді. Қазір де бұл жаңағы бұны өз бұның алдында келсін ағалар бар. Кішкене бая бала кезімізден қалған ғой, інінің мүйіздейді оны. Бұны мүйіздейді, бірақ бұл бұна өзінен кейінгі інілерін ондай бір мүйіздеп, қожымсап, айқайлап жатқанын көрмеймін да. Мүмкін осы мінездері де шығар.
жалпы Омардың Құранға деген қызығушылығы ерекше болып тұр. Иншалла келешекте қари болса, дұға жасап жатырмыз, Алладан сұрап жатырмыз. Ардақты сахабаның атын еншілеген ініміздің заты да есіміне лайық болып, иман менер жетсін. Әкелік міндетіне жеңіл қарамай, жеті баласының келешегін бүгіннен ойлаған Зәмір бауырымыздың да еңбегі жана берсін. Не ексең, соны орасың дейді халықтан алығы. Сол айтқандай, бүгін ұрпағымызды ізгілікке тәрбиелесек, ертең соның игілігін көреміз. Өсірген бағымыздан жақсылықтың жемісін тереміз. Алла бәрімізге Құран оқитын ұрпақ нәсіп етсін.